Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктер. Сабағымыздың мақсаты негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктерді дәлелдеу және оны қолданып тригонометриялық өрнектерді түрлендіру. Енді мына жерде альфа бұрыш мен оа сәулесін айландырған кезде нүктенің бірлік шеңбердің бойында бұл нүктесі пайда болған. Шеңбердің радиусы 1-ге тең. Біз енді осы тікбұрышты үшбұрыштан альфа бұрышының синусы неге тең? Синус альфа дегеніміз қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Косинус альфа дегеніміз іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Гипотенуза 1 болғандықтан x-тің 1-ге, y-тің 1-ге қатынасы осы сандардың өзі шығады. Ал тангенс альфа дегеніміз қарсы жатқан катеттің іргелес катетке қатынасы. Котангенс альфа дегеніміз іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы. Енді осы тікбұрышты үшбұрыштан Пифагор теоремасын жазатын болсақ, катеттер x, y, x квадраттың y квадратқа қосындысы гипотенузаның квадратына тең, гипотенузасы 1-ге тең болғандықтан тең 1. Енді x-тің орнына жазатын болсақ, x-іміз косинус квадрат альфа болады, қосылған y синус альфаға тең, синус квадрат альфа тең 1. Бұны ең бірінші негізгі тригонометриялық тепе-теңдік деп атайды. Енді екінші, біз тангенс альфа деген неге тең? Тангенс альфа y-тің x-ке қатынасы. Y дегеніміз синус альфа бөлу косинус альфа. Үшінші, котангенс альфа дегеніміз x-тің y-ке қатынасы. Тангенс альфаның керісі, косинус альфаның синус альфаға қатынасы. Енді осы үшеуін негізгі тепе-теңдіктер деп атайды. Тригонометриялық енді осы үшеуінен шығатын, салдар ретінде шығатын 3 формула бар. 5-6 осы формулаларды шығарып алайық. Біз тангенс альфаны котангенс альфаға көбейтейік. Бұл жерде синус альфаның косинусқа қатынасы. Тангенс дегеніміз синустың косинусқа қатынасы, котангенс дегеніміз косинустың синусқа қатынасы. Синус синуспен, косинус косинуспен қысқарадыдағы тең неше болады? 1 болады. Келесі, біз мына негізгі теңбе-теңдіктің екі жағын косинус квадрат альфаға бөлейік. Сол кезде косинус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлсек 1. Қосылған синус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлсек тангенс квадрат альфа тең 1 бөлінген косинус квадрат альфа болады. Ал синус квадрат альфаға бөлсек теңдіктің екі жағын. Косинус квадратты синус квадратқа бөлсек котангенс квадрат альфа. Қосылған синус квадратқа бөлсек 1. Келесі жағында 1-ді бөлеміз синус квадрат альфаға. Осылар негізгі формулалары тригонометрияның. Енді осы негізгі тепе-теңдіктерді қолданып, біраз есептер шығарып көрейік. Синус альфа тең 3-тен 3 болса, онда біраз айтылған синус альфа, косинус альфа, котангенс альфа өрнегінің мәнін табыңдар дейді. Біраз айту синус альфа, косинус альфа, котангенс альфа өрнегінің мәнін табайық. Бірінші ықшамда болайық. Біраз айтылған синус альфа, косинус альфа, котангенс альфа неге тең? Котангенс альфа косинус альфаның синус альфаға қатынасы тең. Бұл жерде синустар қысқарады, сол кезде біраз айтылған косинус квадрат альфа шығады. Біраз айту бұл бірінші формула бойынша синус квадрат альфаға тең. Бірінші теңбе-теңдіктен. Енді орнына қоямыз. 3-тен 3-тің квадраты тең 9-дан 3 тең 3-тен 1 болады. Енді мұны өрнекті ықшамдайық. Бұны ықшамдау үшін біз синус квадрат фи азайту. Бұл жүктің алымын қалпынша жаза тұрайын әзірше. Енді бөлімі біздің жаңағы 6-шы формула бойынша 1 бөлінген синус квадрат пиге тең. Тең синус квадрат альфа пи азайтылған 1 бөлу синус квадрат пиге бөлу дегеніміз синус квадрат пиге көбейту деген сөз. Мына өрнекті. Котангенс квадрат пидің орнына енді нені қояйық? Котангенс дегеніміз косинус квадрат пидің синус квадрат пиге қатынасы азайту 1-ді қояйық. Тең. Жақшаны ашайық. Синус квадрат пи
азайту. Синус квадрат пиді косинус квадрат пиді көбейткен кезде қысқарады синустар. Қалады косинус квадрат пи. Мына жерде қосу екен ғой. Қосу. Мына қосу болады. Енді синус квадрат пиді бірге көбейтсек минус синус квадрат пи. Синус квадрат пилер жойылып кетеді, сол кезде қалады косинус квадрат пи. Келесі есеп. Мына есепті ықшамдайық. Бұл жерде енді котангенс пен тангенстің орнында анықтама бойынша, жаңа формулалар бойынша негізгі мәнін қояйық. Котангенс квадрат альфа дегеніміз косинус квадрат альфаның синус квадрат альфаға қатынасы. Синус квадрат альфа азайту. Синус квадрат альфаның косинус квадрат альфаға қатынасы. Мынаны енді ортақ бөлімге келтірсек алымын. Синус квадрат альфадан синус квадрат альфаға көбейтіледі. Косинус квадрат альфаға көбейтіледі. Синус квадрат альфа косинус квадрат альфа азайту косинус квадрат альфа болады. Бөлу. Бөлшек дегеніміз бөлу амалын береді. Алымында бөлімінде косинус квадрат альфа, алымында синус квадрат альфа косинус квадрат альфа азайту синус квадрат альфа тең. Енді ортақ көбейткіш жақшаның сыртына шығарайық. Косинус квадрат альфаны шығарамыз. Синус квадрат альфа минус 1 бөлімінде синус квадрат альфа екінші бөлшектің кері санына көбейтейік. Косинус квадрат альфа, мұнда жақшаның сыртына синус квадрат альфаны шығарамыз. Косинус квадрат альфа минус 1 тең. Енді бізде бірінші тең бетеңдік синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең 1. Мынадан егер синус квадрат альфа азайту 1-ді табатын болсақ, 1-ді бергі жағына шығарамыз, косинус ары қарай шыққан кезде минус косинус квадрат альфа болады. Мынаның орнына косинус квадрат альфа көбейтілген минус косинус квадрат альфаны жазамыз. Көбейту косинус квадрат альфа. Бөлімінде синус квадрат альфа. Мынадан енді косинус квадрат альфа минус 1-ді табатын болсақ, синусты бұлай қарай шығару керек. Минус синус квадрат альфа болады. Көбейту минус синус квадрат альфа. Көбейтілген синус квадрат альфа. Таңбасы плюс болады. Енді алымында бөлімде минус болғандықтан алымында косинустың 6-шы дәрежесі, бөлімінде синустың 6-шы дәрежесі. Косинустың синусқа қатынасы котангенс болады. Котангенстің 6-шы дәрежесі альфа болады. Келесі мына есептің біріншісін шығарып көрейік. Тангенс альфа тең 3 болған кезде дейді. Тангенс альфа тең 3. Тангенс дегеніміз неге тең? Синустың косинусқа қатынасы. Бұндай есептерде енді синусты косинуспен өрнектеп алу керек. Синус альфа тең болады 3 косинус альфа. Енді осыны апарып берілген өрнектегі синустың орнына қоюымыз керек. 4 косинус синус альфа бөлінген 3 синус альфа қосу косинус альфа. Альфа тең 4 косинус альфаны өзін жазамыз. Азайту 3 көбейтілген синус альфаның орнына 3 косинус альфаны жазамыз. Бөліміне 3 көбейтілген 3 косинус альфа. Анда жерде 2 тұр екен, не? 2 екен, азайту 2. Мұнда 2. 3 көбейтілген 3 косинус альфа. Қосылған косинус альфа. Тең. 4 азайту 6 косинус альфа дегеніміз минус 2 косинус альфа болады. Бөлімінде 9 косинус альфа косинус альфаны қоссақ 10 косинус альфа. Косинус альфалар қысқарады, 10 мен 2 қысқарады, сонымен жауабы минус 5-тен 1 болады. Осы сияқты синусты косинуспен өрнектеп алып шығардық біз. Қалған енді біреуін өздерің шығарып көріңдер балалар. Келесі мынандай есепті қалай шығарамыз? Косинус берілген, альфа бұрышы қай ширекте екені берілген, қалған 3 тригонометриялық функцияны табыңдар дейді. Біз енді косинус берілген кезде синус табу үшін ең бірінші формуланы қолданамыз. Бірінші теңбе-теңдікті.
Енді осының орнына синус квадрат альфа қосылған. Косинустың орнына 13-тен 5 қойғанда 13-тен 5-тің квадраты 169-дан 25 болады. Тең 1. Синус квадрат альфа тең болады 1-ден 169-дан 25 азайтсақ 169-дан 144 шығады. Енді синус альфа тең 13-тен 12. Бұл жерде плюс минус деп шығады. Бірақ та біз бұл жерде енді мына есептің берілген бөлігін қолданамыз. 3π бөлу 2-ден үлкен 2πден кіші дегеніміз альфа бұрышы 4-ші ширектің бұрышы деген сөз. 4-ші ширек. Енді 4-ші ширектегі синустың таңбасын қараймыз біз. Синус дегеніміз y-тің 4-ші ширекте мына жерде міне минус таңбалы. Минус 13-тен 12 болады. Енді тангенсті табуымыз керек. Біз бірінші синус альфаны тауып алдық, екінші тангенсті табайық. Тангенс альфа дегеніміз неге тең? Синус альфаның косинус альфаға қатынасы. Синус альфамыз минус 13-тен 12-ні бөлеміз. 13-тен 5-ке. Тең. Минус 13-тен 12 көбейтілген. 5-тен 13. Минус 5-тен 12 болады. Тең минус 2,5-тен 2. Келесі үшінші, енді котангенс альфаны табу керек. Котангенс альфа дегеніміз тангенстің кері саны ғой. Бір бөлінген тангенс альфаға тең. Кері саны. Онда тангенс минус 5-тен 12 болса, бұл минус 12-ден 5 болады. Келесі мынандай түрлі есептер болады. Синус альфа қосылған косинус альфа 3-тен 4-ке тең болса, синус пен косинустың көбейтіндісін табыңдар дейді. Мұндай есепті шығару үшін біз берілген өрнектің екі жағын квадраттаймыз. Синус альфа қосылған косинус альфаның квадраты тең 3-тен 4-тің квадраты. Синус квадрат альфа қосылған 2 синус альфа косинус альфа қосу косинус квадрат альфа қысқаша көйді формуласымен жақшаны ашып алдық. 3-тен 4-тің квадраты 9-дан 16. Енді біз бірінші теңбе-теңдік бойынша мына екеуінің қосындысы бірге тең екенін білеміз. Олай болса, бір қосылған 2 синус альфа косинус альфа тең 9-дан 16. 2 синус альфа косинус альфа тең 9-дан 16-дан бірді азайтсақ 9-дан 7 болады. Енді 2-ге бөлеміз. Екі жағын теңдіктің синус альфа косинус альфа тең мынаны бөлген кезде 18-ден 7 болады. Осылай негізгі теңбе-теңдіктерді қолданып өрнектерді ықшамдап есептерін шығаруға болады екен. Енді сіздер өздеріңіз үйде осы тапсырмаларды өз беттеріңізбен орындап көріңіздер. Жақсы балалар, келесі кездескенше сау сәлеметті болыңыздар.